Я пача көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз, студияда Ғасырбек Төлеген. Қазақ халқында жау жоқ демес, жар астында деген тәмсіл бар. Бейбіт күннің аспанында күніміз өткенімен, әскери құрылым қашанда күшті болуы тиіс. Соған сәйкес бүгінгі ток-шоуымыздың тақырыбын әскери әлеуеті деп алып отырмыз. Жалпы өңірдің әскери әлеуеті қандай? Жастар неге әскерге баруға құлықсыз? Осы бір мәселені саралап, талқылап көреміз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Атырау облысы Дін істер басқармасының басшысы Ауған соғыс ардагері Күшқалиев Қайролла Дүйсешұлы. Кеш жарық, қош келдіңіз. Және Сармат мамандырылған лицей мектебі директорының уақытша міндетін атқарушы Ауған соғысының ардагері Тоқпаев Ерлан Дайрабайұлы. Қош келдіңіз. Және Атырау қаласындағы 55-46 әскери бөлімінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі бөлімше бастығының аға көмекшісі Сапарғалиев Ноғайбай. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы бірінші ортақ сұрақтан бастасақ, бұл сұраққа жалпы Қазақстан азаматының барлығы жауап беру тиіс деп ойлаймын. Жалпы өңірдің әскери өңірден бөлек жалпы республиканың әскери әлеуетін қалай бағалайсыздар қазіргі таңда? Неге десеңіздер, қазір ел тыныш болғанымен айналамызда геосаяси мәселелер қарқын алып тұр. Мәселе мәз емес. Жалпы өңірдің, жалпы республиканың әскери әлеуетін қалай бағалайсыздар? Қайролла мырза, сізден бастасақ, сіз әскери қызметкерлердің аға өкілдері ретінде шақырып отырмыз. Енді ел болғасын, мемлекет болғасын, міндетті түрде оның бағанағы шекараларын қорғайтын, басқа да тыныштықтарын қорғайтын әскери мамандар, әскерлер болу керек, қызметтер болу керек міндетті түрде. Қарулы күштер болу керек, қай саласы болса да. Мысалға қазіргі мына осы 21-ші ғасырдың бағана бір чумасы ретінде мынау экстремизм, терроризм деп отырық. Олардың арнайы мамандар бар, соларға кері манағы еліміздің тыныштығын қорғайтын анау спецоперациялар өткенде, яғни жан жақтан алғанда да, аспанда да, суда да біздің Каспий теңізі бар дегендей, ол жерде де шекарамыз бар, жерлерде де біздің әскери қарулы күштер мықты болу керек. Ал енді оның мықтылығы мен ойлаймын, ең бастысы қазіргі әскери маманның офицерлары, қазіргі олар жан жағынан мықты офицерлар болу керек, мықты мамандар болу керек. Сарбаздан бұрын әскер офицер мықты болу керек. Ау. Сарбаздан бұрын офицер мықты болу керек. Сарбаздан бұрын әрине офицер мықты болу керек. Неге десең, әке ретінде мен баламды жанұядан әскерге дайындауым керек. Жанұядан дайындауым керек. Тек қана бағанағы ойбай сен әскерге барасың, сен әскерге барасың сөздермен емес, құр сөз болмау керек. Ең бірінші әке ол өзі жақсы негіз болу керек. Мысал болу керек. Әскерге барған атана, әкелер көбінесе мына осы өмірімізде кездесіп жатамыз ғой, балдарын әскерге жіберіп отырады. Ал көбінесе әскерге бармаған әкелер балдарын сол әскерге жібергілері келмейді. Неге десеңіз, олар оның бағанағы етік пен шұлғау не екенін білмейді. Әскери бағанағы алтта әскери тәртіп, сол былай қарағанда жалпақ сөзімен айтқанда алтта жатып, алтта тұрып, онда жату деген мәселелерді ол жанұясында көрмеген болғасын, ол баласын ондай бір баланы әскерге жіберіп жатқанда қазіргі таңда ата-аналар ойлайды бір қиыншылыққа, бір сондайға, сол қиыншылыққа біз дайындауымыз керек, ата-ана дайындау керек. Балам ертең отанды кім қорғайды? Отан қорғау оңай емес, бәрібір қиын болады ғой дейсіз. Әрине. Ең бірінші сол баланы үйден тәрбиелегенде тек қана сен әскерге баруың керек, тек қана сен тартылып жүгіру білуі керек емес. Бұл жерде ең маңызды балаға тәрбие беру керек жан жақтан. Бағана салт дәстүр тәрбиесі бар, рухани тәрбиесі бар, ұлтжандылық тәрбиесі бар, отан сүйгіш тәрбиесі бар. Міне осы жерден дайындалып апарып, мына біз айтамыз, балдарды қоғамға дайындау керек. Неге қоғамда қазіргі көптеген мәселелер болып жатыр? Көшеге шығаруға балдарымызды қорқатын болдық. Көшеге шығаруға балдарымызды қорқатын болдық. Мұндан бір жылға әскерге жіберіп қою тіпті ата-анаға вообще қорқынышты болып кетті қазір. Совсем мүлдем қорқынышты болып кетті. Қазақтың туған елін, жерін қорғауға емес, басқа бір мемлекеттің елін, жерін қорғауға жіберіп жатқандай болып жатыр қазіргі таңда. Әрбір әл түрлі мысалдармен, бағанағы айласымен алып қалғылар келіп жатыр.
Неге? Неге десеңіз, жанұя оған дайындамай отыр балдарын бар ғой. Баладан бұрын ата-ана дайын емес. Ата-ана сол ата-ана дайындау керек балдарды. Балдар дайындамай отыр бар ғой. Ал енді барып алғаннан кейін балдар мысалған әскери қазіргі көптеген жағдайлар болып қалып отыр. Ол енді әскердегі жүрген анау басшылар оған мынандай әрекет жаса деп апарып отқан ештеңесі жоқ қой. Анау қазақта бір жақсы мақал бар. Бала әкеден көрген нәрсесін жасайды. Әкенің айтқан нәрсесін емес, айтқан көрген нәрсесін жасайды. Әкенің бойында ол не көрді, ол сол амалын ертең жалғастырып кетеді. Әкесі өзі әскерден қашып жүрген болатын болса, баласы мен әскерге барам, сен кезінде қашып едің деп айтқан баланы естіген жоқпын. Бұл әкесі қашты ма әскерден, баласы да қашады. Ал сонда ертең басымызға Құдай сақтасын, басымызға бір нәрсе түсіп қалады, түсетін болса, жан-жағына қызығатын нәрсе көп. Ең бірінші қызығатын нәрсе біздің мемлекетіміздің, біздің жеріміз. Ата-бабадан қалған жер. Ойбай, мына қазақтар әдемі екен, қыздары, ұлдары әдемі екен, көздері қара екен, шаштары сұлу екен деп, ішкім бабаларымызға мынандай жерді беріп қойған ештеңе жоқ. Бір шеті 4,5 км жерде жатыр. Ал 3-4 сағат ұшады самолеттің өзі. Ал егер де оны қарасақ, анау Италиясы бар, басқасы жақсы, көршілес Өзбекстанды қарағанда 1000 километр, бір шеттен бір шетке шейін 1000 километр. Біздікі 4,5 километр, қараңыздар ал. Ал сол жерді ертең кім қорғайды деген, мына біздерде соның бәрін көріп өтіп келген үлкендерден деп айтайық, сондай үрей бар. Кім қорғайды ертең? Дұрыс айтасыз. Қазір мысалы әскер дейтін мәселенің дерт болып қайта-қайта қозғалуын беруінің бір себебі осы отбасыдан дұрыстап құндылықтар берілмеуі деп сіз өзіңіз бірінші отбасы ең маңызды мәселе отбасы. Неге десеңіз, тәрбие анау баланы қоғамға баған айттым, баланы қоғамға қосардың алдында мен әке ретінде, менің жұбайым ана ретінде бала ұл қызымызға кепіл беруіміз керек. Қоғамға кіргенде көршінің баласына, басқа өзге де балдарға, басқа өзге де ұлттарға ешқандай зақым келтірмейді деп. Қарама-қарсы маған тұратын көршіде сондай кепіл беру керек өзіне. Менің баламды мені қоғамға қосып отырмын мен. Анау бір жаққа барып келудің өзі қоғаммен араласып келгеннің өзі. Маршрутный автобусқа мінгеннің өзі қоғаммен араласып келгеннің өзі. Сол автобустың ішінде сен қалай өз-өзіңді ұстайсың? Кіріп келген үлкен кісіге орын бересің бе, бермейсің бе? Или мен сол билетті сатып алдым деп қақшиып отырып аласың ба? Міне, бұл жерде үлкен кісілерге зиян келтіру мәселелері болып тұр. Көрдіңіздер ме? Үлкен кісілер көреді, айтады, мынаны кім екен тәрбиелеген деп. Мынау ата-ананың тәрбиесін көрген бала ма, көрмеген бала ма деп. Қазақта жақсы бір сөздер бар, мынау қорқынышты сөз ол деген. Анау ата-анасы бола тұра, ата-әжесі бола тұра, бала ешқандай осы қоғамға бейімделмеген, тәрбие көрмеген болатын болса, ар жағы жоқ деп айтады. Көрдіңіздер ма? Әке шешесі бола тұра, атасы мен әжесі бола тұра, қазақтың салт дәстүрімен мынандай тәрбие, ұлтжандыл, бағанағы несін білмей, отан сүйгіш нелері денесінде, бойында болмайтын болса, жүрегінде, онда сол арты жоқ екен деп айтады. Қазақсызды. Қараңызшы, қандай ауыр сөздер, арты жоқ екен деп. Бұл жерде міне біз отбасын алдық. Енді ол шықты қоғамға. Әскери уақыты келіп қалды әскерге баратын. Ол ертең барғанда мына жанұясында көрмеген нәрсені, ана кілең ер адамдардың, ер балдардың ортасында өз-өзін қалай ұстайды? Мысалға бізді ата-аналарымыз дайындады. Совет үкіметінде туу өстік. Көбіз енді қазіргі таңда Совет үкіметін көбінесе жаман жағын айтады ғой. Ал жақсы жағын айтып өтейік, бұл жерде біздерді мықты тәрбиеледі. Сіздердегі таласып әскерге бардыңыз ба, соны түсіндіріп өтсеңіз. Бізде әке шешемізде біз жеті ұлымыз. Ең үлкен апамыз жеті ұл. Жеті ұлдың жетеуі де әскерде болды. Ауғанстан, Германия, анау сол баяғы Москва, Свердловск, Санкт-Петербург, Ленинград, Алматы. Қараңыздар. Жер жан жақта да бәрімізде ешбіріміз әскерден қашамыз деген ой болған жоқ. Сонда қараңызшы, ата-анамыздың, анамыздың жүрегі қандай. Жеті бөлшекке бөліп беруге дайын болып тұрды бар ғой. Балдарын алып қалуға болатын еді ғой. Жеті бөлшек жүрегін жарып кесіп берсе де балдарын сол әскерден алып қалатын мүмкіншіліктері болған шығар. Бірақ қандай болды? Міне, әскерге бару керек, ал отанды қорғау керек деген. Ал қазір бір баланы анасы бір жылға
бағанағы жіберуге жүрегі деген кәдімгідей үпілдеп денесінен шығып кетуге дайын тұрады бар ғой. Түсінікті Қайрулы мырза, әдемі жеткіздіңіз. Осы кезде Ерлан ағамыздың ойын тыңдасақ, жалпы еліміздің әскер әлеуетін қалай бағалайсыз? Жастар неге қазір әскерге баруға құлықсыз? Сіздердің кезеңіңізде қалай болып еді? Енді жаңа Қайрекең айтты ғой, біраз шынымен де бұл барлық қоғам болып бәріміз қайттан жаңағы перезапуск дейді ғой, сол сияқты бір кешенді бір ойластыратын нәрсе бұл. Неге десеңіз, бұны тек қана жаңа ата-ана емес, бүкіл қоғам оған кінәлі. Мысалы, біздің кезімізде бізді мектептен бастап дайындады. Әскери дайындық болады, сосын кейін жаңағы 9-шы кластан бізді медкомиссия өткізіп есеп қалатын еді. Приписной свидетельство береді кішкентай қағаз. Содан бізді ары қарай 18 жасқа дейін бізді жаңағы дайындап 18 жасқа келген кезде уже жаңағыдай ауру сырқауларын болса оның бәрін емдеп бізді армияға ары қарай алып кететін еді. Қазір ондай система ондай мен көріп жүрген жоқпын. Енді мен байқап қарасам, сіздердің әскерге баруыңыз үлкен бір процесс болған болашақ. Ол қоғамда сондай өзі біздің жаңағы кеңестер одағында жаңағы сондай не болатын, целый цикл. Қазір енді көпсі дұрыс тамақтанудан басқасынан енді көп аурулар бар. Балдар жаңағы жарамсыз болып жатыр. Сосын кейін үйдегі тәрбиеде біраз көте көңіл бөлу керек. Мысалы, үйде тәрбиеде әлжуас болып жатыр балдардың көпсі. Көпсі әлжуас болып, содан қақойт іштерінде бір үрей болып, сол үрейді жең алмай ары қарай. Содан армиядан қашып жатыр. Деп ойлаймын, енді іштегі үрей бар іште. Сол үрей, самый главный сол. Мысалға, біз Ауған соғысында жүрген кезде де, мысалға, бірінші соғыс басталар кезде іште үрей болады сол. Бірінші оқ атылғанға дейін. Сол атылғаннан кейін ары қарай өзі сіздердікі соғысқа үрейміз. Мен ойлаймын да, сол енді параллель жүргізіп не қарасаң, сонда бір іште үрей бар, сол үрейді өте алмай жатыр. Одан кейін мынау енді қазір бүгін жаңағы Абай күні деп жатыр, Абай күні құтты болсын. Мысалға, өзін өзін танысаң Абай танисың дейді. Абайдың жаңағы айтқан сөздерін бәрі бізге болашақ ұрпаққа темір қазықтай болып тұр ғой енді. Көрсетіп тұр. Сондай бір тәрбие, қазақи бұрынғы қайттан ата әжеміздің тәрбиелері керек шығар, үлкен кісілердің тәрбиесі керек шығар. Қазір көбісі енді балдарын үйіне тастап кетеді. Бұрынғыда ата әже деген жоқ үйде. Болмаса жаңағы жұмысқа кетіп бара жатқанда есікке құлттап кетеді. Соның бәрі не ғой, бәрі жиналып келгенде жаңағыдай осындай қоғамда келеңсіз жағдайлар туғызады. Әлі балдар әлі дайын болмайды. Дайын болмайды. Соның бір несінде себебін шешеміз деген жаңағы орындау мақсатында осы бүкіл осы батыс өңірінде осы бірінші Атырауда қаласында жаңағы Сармат деген мамандырылған мектеп ашылып жатыр ғой. Өздері білесіздер. Оның несі оқу программасы жаратылыстану математиканы терең оқытып, әскери патриоттық тәрбие беру. Мұның ең бастысы бұл тәрбие беру. Осы облыс әкімі Серік Жамбылсың бастамасымен, соның қолдауымен осы мектеп ашылып жатыр. Осы жаңағы көп жерлерде мұндай мектептер ақыл болса, бұл жаңағы облыстың әкімінің шешімімен бұл қазір тегін қолдауымен. Қолдауымен тегін болып жатыр. Бұл бірден бір Қазақстандағы ең бір әскер әлеуетін көтеруге бір дем болады дейсіз. Өте дұрыс айтасыз. Сонда бір сол енді жаңа мен айттым ғой, мектептен бастау керек деп. Сол осы мектептен басталып ары қарай ертең мысалы мынау осы Сармат мектебінің балдары көшеде әскери формамен кетіп бара жатқан кезде бәрі қызғанып, қызғыштанып, сондай ары қарай сол мектепке түседі, одан ары қарай әскерге барады деп ойлаймын мен. Одан кейін осы патриот сезім оянады, жаңағы мен айтқан іштегі үрей жоғалады. Неге десеңіз, біз оны жаңағы Қайрулы дүйсеш айтқандай алтта подиум жасап, тұрғызып, физзарядка жасатып, кәдімгідей әскери патриоттық тәрбие беріп, оны
физически тұрғыдан дайын еді. Одан кейін психологически онда дайын болады. Ертең отан, нағыз отан қорғаушылар солар болады деп есептейміз енді. Онда айта берсең өте күрделі мәселе ғой армияда. Қазір мысалы көпсі қашып жүр. Көшеден ұстап алады мысалы. Мен мысалы өз басым, мен өзім оған көшеден ұстап алдыққа мен қарсын. Ол да бір жағы. Неге десеңіз, физиканың заңы бар, каждый неге күшке қарсы күш бар деген сияқты. Мысалы оны күштеп алып кетсең, ол ертең одан қандай отан қорғаушы болады. Одан да оны тәрбиелеп, өзі саналы түрде баратын болса, вот сондай сондайлар отан қорғаушы шығады дейді. Иә, содан отан. Қазір біз жаңағы наемник сияқты оны көшеден ұстап апарамыз, бір жылға апарып қамап тастаған сияқты боламыз. Егер ол саналы түрде барса, вот басқаша болар еді. Сондықтан да оны жаңағы бүкіл қоғам болып, жаңағы отбасынан басталады ғой. Осы біздің қоғам сол отбасынан бастап, осы 18 жасқа дейін бәріміз атсалысуымыз керек. Мысалы біз үлкен кісілерде оған атсалысу керек. Жай қарап қалмау керек. Түсінікті Ерлан мырза. Толық келісемін сөзіңізбен. Біздің арамызда қазіргі қызмет істеп тұрған әскери бөлімнің қызметкері бар. Ноғайбай мырза, қазір сіздің бөлімде қанша сарбаз әскери борышын міндетін орындауда? Күн тәртібі қалай жалпы? Енді өте орынды сұрақ. Бұл сұраққа мен қанша бар екенін айта алмаймын, өйткені құпия ол. Ал қай өңірден? Қай өңірлерден жиі келеді? Жиі келетін өңірлер ол өзіміздің осы. Ақтөбе облысынан келеді, Батыс Қазақстан облысынан келеді, Түркістан облысынан келеді, Алматы облысынан және осы Маңғыстау облысынан келеді өз қызметтерін атқаруға. Жалпы әскери оқу-жаттығу жұмыстары қалай жүргізілуде? Жылына мысалы қанша рет жаңағы полигонға бара жатады деген сияқты сұрақ. Бізге осы әскерге көктемгі шақырылым және күзгі шақырылым болып жылына екі шақырылым әскерге келеді. Ол шақырылым келген кезде ең бірінші оларды баяғы жүрген сарбаздардың қатарына қоспайды. Өткен жаңадан келген шақырылым. Оны ең басында үйретеді әскер өмірге, күн тәртібін үйретеді. Арнайы бір ай оқу пунктінде сабақтар өткізеді. Қарумен, физика жағынан, атыс жағынан, саптық тәсілдер үйретіп, сабақтар өткізеді. Күн тәртібін үйретеді. Әскердегі бүкіл сарбаздың уақытын осы жарымен белгіленген күн тәртібінде бәрі белгіленген. Нешеде ұйықтан тұру керек, сағат жетіде мысалы не істеу керек, нешеде жату керек, бәрі шектеулі уақыт. Барлығы жазылып тұр дейсіз ба? Барлығы жазылып тұр. Тек қана сарбаздың міндеті сол күн тәртібін сақтап, жауынгер қызметті қарағат атқару, отан алдында борышын абыроймен өтеу. Жалпы осы жылға келгенсіз ешқандай оқиға кезікпеді ме әскери бөлімде? Әскерімде қазір келіп жатқан сарбаздар өте мықты. Қазіргі ағаларымыз айтып өтті ғой, баяғыда әскерге шақыру ол абырой болған, бәрі таласатын әскерге. Орын жетпей соншалықты әскерден қалып қойған адамдар да өз өкінетін. Қазір уақытта орын өте көп, бірақ сарбаздардың өздерінің ниеттері жоқ әскерге, өйткені қазіргі уақытта бәрі интернеттің дамыған заманы. Қазір бәрі телефонда отырады, компьютерде отырады, жаңа ағаларымыз айтқандай басқа заман. Енді бұл заманында бір оң жақтары бар, тиімді жақтары. Өйткені ағаларымыздың кезінде әскерге борышын өтеуге барғанда екі жылға кететін, қазір уақытта бір жыл. Сонда бір жылға азайған. Екіншіден әскер кеткен кезде ол кісілерде ата анасымен хабарласу мәселесі шешілмеген. Ол кезде хат жібереген. Ал қазіргі уақытта телефон, ұялы телефонмен, интернетпен, әке шешесімен вайда сөйлеседі, видео звонок арқылы сөйлеседі, және де осы ата аналары уайымдамас үшін әрбір ротаның командирлері телефонда WhatsApp группасын ашып қойған. Әр ротаның WhatsApp группасы бар қазіргі уақытта. Сол тікелей бақылап отыруға болады. Тікелей бақылап отыруға болады. Баласы немен айналысып жүр, баласын сағынса фотосын сұрайды, фотоларын жібереміз. Қайықтықпен түскен фотоларын жібереміз. Әскери борышын өтеу кезінде бола ма сарбаздың бір әскерден психологиялық соққы алып қалған сияқты, бір шаршап қалдым деген сияқты болады ғой? Сонымен жұмыстар қалай жүргізесіз сіздер? Қазіргі уақытта шағым білдіретін мысалы әскери борышкерлер бар ма? Шағым білдіретін қазіргі уақытта жоқ, бірақ бүкіл мәселені осы бір ай көлемінде шешеді. Ол дегеніміз бейімделу уақыты. Бір айда осы әскердің қатарына қосады.
Дәсе бин келмей калган жана сарбаздар мен. Ондай сарбаздар казыркы вакытта жок ондай. Барлык жактан жумуштар жүргүзүлүп атыр. Психология жактан да, тарих жактан да патриоттук рухтарын уятатын жумуштар жүргүзүлөт. Бул деген арышам казыр атанда. Казыр вакытта арышам жок. Түшүнүктө, рахмат. Кайрылуу мырза. Казыр аскерге барып келген азаматтарга мемлекет башама жеңилдик караштырып атыр. Мисалы айтсак, мисалы аскер борушун өтөп келген азамат тегин жогору окуу окуй алат деген сыяктуу. Белгилүү бир жумуш истей алат келгенден кийин деген сыяктуу. Ошол бир маселени биз азаматтарга жасап-жасап, кийин кийбир азаматтар кажеттилиги ретинде аскерге баратын чыгат. Бир өздүгүнөн эмес, отан сүйгөндөн эмес, отанды корган дейм эмес, маган жана аскери билет керек деген сыяктуу. Бул соңку кезде өзүңүз калып эсиз бир миндет эмес, кажеттилик болуп кеткен жок па аскерге баруу? Биз осындай бир нерселерди кайта-кайта чыгарып, кесинче патриоттукту түшүрүп, бир кажеттиликти көтөрүп жүрөтүн сыяктуубуз. Бул энди неге десеңиз, аскер болуу миндет. Бул нерселер негизи биздин Афганстандан келгенден кийин, Афганстандан келгенден кийин биздерге сондай жеңилдиктер болду. Анау кандай бир жогору билимге барганда, эң биринчи конкурска келгенде сол Афган согусунун ардагерлерине баганагы вне конкурс өтүп жүрдү. Ондай нерселер болду. Бирок энди биздин кезимиздеги заман менен казыргыны салыштырууга болмайт. Сиздерди түшүнүктүм. Мисалы, сиздер согуштан келдиңиздер. Ал казыр азаматтар тек аскери аскер болуп. Энди ал да бир өкмөттүн бир сондай бир жобосу чыгар. Анау аскердин, аскери мамандардын аскерге барып келүүдүн ана бир айтып отуп әріптестеріміз айтып кетти, анау аброй түсүп кетти деп. Әр бір оқиға ол әскери бағанағы ненің абыройын түсіріп жатыр. Бір бала қайтыс болды дейді. Еле сол солдат, бір солдаттар бір-біріне зорлық зомбылық жасап өлтіріп тастап жатыр, сондай-сондай. Айтып отыр, оның бәрі сол бағанағы сол жанұяда көрілген нәрселер ғой, қоғамда көрген нәрсе. Сондықтан бұл жерде енді қазіргі таңда оны жасап қажет емес деп ойлаймын. Неге десеңіз, біз әскерден кейінгі амалды ойламауымыз керек. Біз әскерге шейін, біздер деген әскерді толтыра алмай жатырмыз. Қазіргі мәселеміз әскерге дейін болып тұр. Қазіргі мәселе әскерге дейін болып тұр. Ол егерде біздерге мысалға бір Атырау облысына бір айтайық, осы мына қазір күзгі периодта мысалға 1500 адам деп сондай бір не квота қойсын, иә. Ол сол 1500 адамды толтыру үшін біз қоғам болып, үкімет болып, бағанағы военкомат болып, сол жерде қазір департамент по обороне деп. Қайырлымызды қазір жалғастырсақ, бізге тікелей эфирде қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Саламатсыз, сіз эфирдеміз, біз тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды жолдай беріңіз. Алло, ассалаумағалейкум, қайырлы кеш. Тыңдап тұрмыз. Бір сұрағым бар еді, әскери қызметшіге. Капитан мырзаға. Осы қазір әскеріндегі қызметшілер қандай жағдай жасап алды? Соны айтып берсе болады екен, жалпы өзіміз әскери саласында Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Атырау. Атырау қаласынан. Сұрағыңыз түсінікті. Әскери қызметшілерге. Түсінікті ғой. Әскери қызметші қандай жеңілдіктер жасалған үкімет тарапынан? Енді бұл сұраққа жауап бере кетсем, әскери қызметшілер үкімет тарапынан ең бірінші әскери қызметшіні өзінің жалақысынан бөлек оған квартирный дейді. Жәрдемақы береді үй жалдап тұруға. Әр адамға, әр отбасы мүшесіне байланысты. Мысалы, Атырау облысында бір отбасы 45 мыңнан жалақы береді. Ол ай сайынғы жалақыдан бөлек қосымша. Екіншіден, өзін және өзінің отбасы мүшелеріне тегін медициналық көмек көрсетіледі. Медициналық көмек. Үшінші, мемлекет тарапынан көмек ол әскери қызметшілердің балаларына балабақшаға орналастыруға жеңілдік бар. Кезектен тыс береді. Кезектен тыс балабақшаға орналастыруға болады. Сондай жеңілдіктер бар. Қолданған. Мен түсінгенім бойынша хабарласқан көрерміз әскери барып келген, кейін қызметкер болайын деп тұрған шығар. Мен де сөйтіп ойлап отырмын, өзім сұрақ қойғанына байланысты. Осындай мемлекет тарапынан көмектер бар. Түсінікті. Жауап алдыңыз деп ойлаймыз. Қайырлымызды, әңгімеміз үзіліп қалып жатты. Әскерге дейінгі бір мәселені көтеріп жатырмыз. Әскерге шейін дейін біздер деген осы қоғам болып, үкімет болып, бағанағы обороның қорғау министрлігінің мамандары болып, біз мына жергілікті айтып отырмын, жергілікті өкілетті органдар болып не істеп жатырмыз?
Kanday ano mesela bana Ерлан мырза айтып кетти го, бизде 9 бүтүргенде мана учет калат. Ай, осы 9-чы класстардын баарын учет калады. Сонда барганда медосмотр өткөндө бизде мынанын көзү начар экен, мынанын жүрөгү начар экен, мынанын баурунда бирдеңе болуп тур, мынанын бүйрөгүндө бирдеңе болуп тур деп, мынау дайын экен деп сонун заключение берет. Сону алып бизде үкмөт, сол кезде үкмөт тегин апарып эмдейди. Караңыздар. Тегін апарып емдейді. 9-10 класс бізді емдейді 2 жыл. Әскерге дайындайды. Әскерге дайындайды. Міне, біз бұл жерде үкіметтің анау орысша айтқанда заботы дейді ғой. Үкіметтің қамқорлығын сезіндік міне. Әрине, ол енді үкімет бізді емдеп атқасын, біздің денсаулығымызға жағдай жасап, ақша салып атқасын, бізді емдеп апарып әскерге дайындағасын. Әрине, біз қалай әскерден қашамыз? Бұлай қарағанда, отан алдында борышымыз бар екен деп сезінеміз. Ол кезде енді оқу тегін, медицина тегін, үлкен орын оқулар тегін, жалпы мынандай частный школдар жоқ, енді оның бәрі тегін, бәрі тегін бұлай қарағанда. Ата-анада ешқандай үрей болған жоқ, сондықтан аналарымыз көп балалы аналар болды. Туа берді былай қарағанда. Біреумен бірден оқып алса, әйтеуір екіншісі бар ғой. Біреумен бірден оқып алса, үшіншісі, төртіншісі бар ғой деп бар ғой. Көрдіңіздер ме? Сондықтан қазақ сол үшін көбейген. Ең бірінші жер мәселесі, отан мәселесі. Сондықтан бір баламен бірден оқып алса, отан соғысының кезінде деген бір үйден 5-6 адамдар кетіп қалды ғой. Кетіп қалды ғой, келген жоқ. Кетіп қалды. Сондықтан бұл жерде сол анау қазақтың саны азаймау үшін осында етіп кезінде туып алды да біздің аналарымыз. Әрине, сосын енді бұл жерде ешқандай үрей болған жоқ. Үкімет далаға тастайды деген. Көрдіңіздер ме? Ешқандай үрей болған жоқ. Сондықтан біздің де бала болсақ да сонда сезім болды. Біз үкіметтің алдында борыштамыз. Көрдіңіздер ме? Бала кезімізден сондай болды бізде. Сондықтан бізге тіпті 18 жаста міне команда 20А деп айтқанда ешқандай не болған жоқ. Жүрегіміз сүлкетіп, ойбай бағанағы бірден болып қалады ау, өліп қаламыз ау Ауғанстан деген ондай ештеңе болған жоқ. Біз бәрімізде сол бір алып кеткенде 22 бала адамды алып кетті бізді бір кеште. Басқа жаққа қалып кетейін деп тұрды, бірақ срочно келіп сол Түркменстанға алып кетті бізді учебкаға. Сондықтан бұл жерде әскерге шейін қызметімізді жасауымыз керек. Әскерге шейін балдарды дайындауымыз керек. Емдеуіміз керек. Әншейін емдеуіміз керек. Кейін әскерге барып қалсақ, қазір бір жерге барып қалсақ, бағанағы не, ақша. Ол көп балалы ана, бағанағы айтқандай, көп балалы ана. Оның тағы да әскерге дайындап атқан балдары болады. Емдеуін десе, ақша сұрайды мысалы, былайша айтқанда. Қазір құйттай бір тісі суыру үшін де ақша сұрайды мысалға. Сондықтан бұл жерде үкіметтің бағанағы несі болды, қамқоры болды. Бізді дайындап апарып 18 жасқа толғанда бағанағы көзі де дұрыс, жүрегі де дұрыс, бағанағы бүйрегі мен бауыры да тазаланды. Былайша айтқанда әскерге 100% дайын болды. Қайырлымызда сіз өзіңіздің кеңесіңізден қоса әдемі ұсыныс білдіріп өттіңіз. Рахмет. Ерлан мырза, ой қоссаңыз, әскерге бару қазір қажеттілік болып кетті, міндетке айналды. Сіз дұрыс айтасыз, қазір қажеттілік пен міндеттің ортасына ашып алу керек сияқты. Шынымен де, мысалға былай ойлап қарасаңыз, бұл жаңағы материалдық құндылық болып кетті ғой, қажеттілік деген. Содан сол материалдық. Жұмысқа алмайды дегенді шығарды, кейін жалпы барлық материалдық құндылыққа ауысып кетті. Міндет деген басты біздің өзіміздің ата-бабамыздан тәрбиеленіп келе жатқан жаңағы осынша үлкен кең байтақ жерімізді алып қалған ұлы батырлардың тастап кеткен өсиеттері екінші планға түсіп кеткен сияқты. Енді мұндан жаңағы айттық қой, бір қоғам болып мұны емдеу керек. Бұл бір сырқат болып бартқан сияқты. Ертең күшейіп келе жатыр, күшейіп кетуіміз, өзі күшейіп келе жатыр дәр. Осыдан бір 5-6 жыл бұрын біз ондайды естімеп, бір қашып жүр деген. Мысалға өзімнің ұлымды армияға апарып берейін деп, апарып өткізбеп, оны салмақ жетпей қалды деп бір қайтарып жерді. Сосын кейін келесі жыл енді, келесі жыл неде 3 литр су ішкізіп апарып, бауырына бір нәрсе тауып алды, сонымен кистадиева бір нәрсе сонымен қалды. Енді мысалы қарасаңшы, ол кезде ондай қашу жоқ, бару керек болды. То есть мен барам деп
А қазір енді бәрі үрей жаңа үйден қашып жүрмін, бәріміз бірге нетіп, оны бұл мен бір үлкен бір келе жатқан бір ауруыма деп ойлаймыз, оны кесел. Ол өте қауіпті ондай. Мысалы, ертең бара-бара ата-аналар көтерілетін, мен балам бермеймін деп. Қазір енді азғантай не шығар, енді қашып жүргендер, барғысы келмей жүргендер. Бірақ енді ол менде түсінемін, енді мындай келеңсіз жағдайларды интернеттен басқа жақтан естіп алады да, бірақ енді интернетте ақпараттардың көбісі не ғой, енді жалғандау кеп келеді ғой, жарысы 50% дұрыс, 50% бұрыс, басқаша деп айтып келеді жаңағы. Одан үстіне блогерлер де дұрыс түсіндірмейді, ол бала мысалға не ғып сондай неден зардап шекті әскерде. Сондай жалған ақпарат беріп жүреді. Иә, жалған ақпарат шамалы нетеді ғой. Ол да бар, барлығы не ғой, енді соның бәрі жиналып келгенде осындай келеңсіз нәрсеге ұшырап отырмыз. Мына қаңтар оқиғасы көп нәрсені көзімізге ашты ғой, қаңтар оқиғасы. Енді қазір қатты нетті. Мысалға қаңтар оқиғасынан кейін маған бір ой келді. Осы мына қорғаныс департаментінің мамандарымен сөйлесіп сұхбаттасқанда сонда мен сұрадым, біздің Атырау өңірінен неге десеңіз, біз баяғы сол анау сарматтардың ұрпақтарымыз ғой. Европаның почти бүкіл Европаны жаулаған сарматтар, солардың ұрпақтарымыз. Сол біздің осы Атырау өңірінен бір бала болса да әскери академия институттарында оқып жатыр ма деп сұрақ қойғанда, біреу де оқып жатқан жоқ деді. Өздеріңіз ойлаңызшы, бірде бір бала біздің өңірден, мынау ауыз толтырып айтамыз ғой отырғанда, біз кіші жүзбіз, бізге найзаны беріп жауға қой деп. Неге оқымай жатыр сонда, себеп қандай? Ол насихат жоқ. Бағанағы әскери маманның абыройы төмен. Бізде мына ел болғасын, мемлекет болғасын, үш мамандықтың абыройы көтерілу үшін де ары қарай, бағана біз айтамыз ғой, призвание деп, адам мұғалім болу үшін, әскери маман болу үшін, және де бағанағы анау медицина қызметкерлі дәрігер болу үшін өзінің бағанағы кішкентай кезінен, мысалға ол салынады балаға бар ғой, ол армандайды, осындай мен военный боламын, әскердің маманы боламын деп. Міне осы үш категорияның қай мемлекет болса да үш категорияның жалақысы ең жоғары болу керек. Біздерге мысалға қазіргі таңда бізді средний зарплата деп айтады ғой, жалақы. Соны санағанда анау нефтяниктердің жалақы несін бәрін бірге қосады да, соны шығарып жібереді. Мысалға средний зарплата болады 301 000 деп, иә. Ал 301 000 әскерлер қазір алып жатыр мамандар. Олардың жалақылары қандай? Міне үш категорияның, үш айтылған бағанағы әскери маман, дәрігер, мұғалімдердің бағанағы зарплатасы ең жоғары болу керек, қай мемлекет болмаса да. Вот сонда ғана былайша айтқанда әскери әлеует көтеріледі дейсіз, былайша айтқанда дәрігердің де имиджі қалыптасады, иә, бағанағы мұғалімдердің де әскери мамандардың да бағанағы абыройы көтеріледі. Барам деген адам көп болады. Барам деген адам. Иә. Неге десеңіз, енді әскер маман ол мысалға неге біз көп осы қоғамда айтылады, неге бұлар ерте пенсияға шығып кетеді дейді. Әнеге ерте пенсияға шықпайды? Бұлар деген күнімен түнімен сол әскерде жүреді. Бұларда тревога деген болады. Түннің бір уағында бағанағы тұрғызып алады. Шекарашыларда тіпті совсем мүлдем ұйықтамайды, былай қарағанда бар ғой. Мысық өтіп кетсін, ит өтіп кетсін, сол әйтеуір сигнал кетті ма, тұрады да жүгіреді. Шекараны қорғап, кім өтіп кетті екен, анау шырқын кім бұзды екен деп бар ғой. Міне сол үшін бұл деген организм, адамның организмі темір нәрсе емес қой, темірде де тозады. Сондықтан бұларды ол бағанағы құзырлы органда жұмыс жасасын, бағанағы полиция болсын, басқа да болсын, 45 жасында бұлар жас кезінен бағанағы пенсияға шығады. Ал егерде ол сол ішінде қазір айтамыз, анау арыстан деген бар бізде, беркіт деген бар, анау арнайы подразделениялар, спецназдар, олар тіпті 35 жасынан шығып кетеді пенсияға. Көрдіңіздер ма? Пенсияға 35-ке толды ма, олар пенсияға жібереді.
Не десең, ананың бәрі ауыр. Ананың бәріне мықты жігіттер керек. Салмақ түседі дейсің. Мықты жігіттер керек әскерге бар ғой. Маман болу үшін мықты жігіттер керек. Түсінікті, Қайрол мырза, біз көрерменнен келген сұраққа кеңес берсек, Ноғай мырза келіп тұрған, балам әскерде еді, жиі соғып тұратын, бұрын қазір көп шаң қоңырау шалмайды. Ноғай мырзаға сұрақ, сарбаздарды үйдегілермен сөйлестіретін арнайы уақыттар бар ма екен дейді. Соған қарағанда сіздердің әскери бөлімде болып тұр баласыз. Бізде Сонымен қоса қазір сіздердің борышын өтеп жатқан сарбаздардың жетістіктерін кейін айтып өтесіз, қандай жетістіктер? Әрине айтып өтем. Бізде сарбаздар енді бұл әскери өмір болғаннан кейін, әскер қатарында жүргеннен кейін, оларда ең бастысы отанды қорғау болып табылады, ең басты міндеті. Ол мысалы балабақшада жүрген жоқ, мысалы әр не сайын, әр сағат сайын, уақыт сайын ата-анасы хабарласатындай. Аптасына бір рет демалыс күнде және мереке күндері обязательно үйіне хабарластырамыз. Және де біз оны кітапқа тіркеп отырамыз. Кім звондады? Біз мысалы мейрам күні біреу звондайды, екінші адам обязательно неде болады, жасақта тұрады, нарядта тұрады, кезекшілікте болады, жауынгер қызметте болады. Ол баланы біз ертесіне әке шешесімен міндетті түрде хабарласқызамыз. Немесе келесі демалыста міндетті түрде хабарласасыз. Немесе келесі демалыста. Бірақ аптасына бір рет болсын, кемінде бір рет міндетті түрде хабарласып тұрады аптасына. Бұл арнайы бекітілген тәртіп қалай? Арнайы бекітілген тәртіп, және де бұл демалыс күн жоспарында күн тәртібінде бұл бәрі көрсетілген. Бұған арнайы уақыт бөлінген тұр. Сен бүгіні, жексен бүгіндері хабарласып, ата-анасымен хабарласып тұрады. Ал мысалы, сәрсен бүгіні, бейсен бүгіні мереке болса, ол мереке күндері демалыс күн жоспары құрастырылады, сол демалыс күн жоспарының ішіне ата-анасымен хабарластыру деген іс-шараны қосады. 2 сағат, 3 сағат қойып қояды. Өткен неге десеңіз, Кездесе, бізде кездеседі. Иә, кездеседі. Өйткені бізде әр отада мысалы кемінде бір 50-60 деп айтсақ та сарбаздардың болғанымен оның әр біреуіне кемінде бір 2-3 минуттан береміз хабарласуға. Өйткені бір адам әкем сағынды, манам сағынды жарты сағат рұқсат па деп сөйлессе, ол белгіленген уақыттың асып кетеді. Асып кетеді. 100% белгіленсе оның 20%-ын бір бала орындап тастайды да. Сол себепті біз бәрі толық көлемде хабарласып үлгермейміз. Сол себепті 3 минуттан 4 минуттан хабарластырып, және міндетті түрде фотолар жібереміз демалыс күндері. Балалар немен айналысып жатыр? Кебезде бір ана күні, әке күні болған жағдайларда видео істейміз. Әкелерін құттықтау, ұжым болып құттықтайды. Арасында біреу мысалы шығады да, әке деген мағынасын тілегін айтып, бір өлеңін айтып береді, соңында бәрі қошеметтеп, общий бір видео. Былайша айтқанда толық бір кері байланыс қалыптасқан қазіргі әскерде. Қалыптасқан бәрі. Связь бәрі ата-анамен бәрі қалыптасқан. Қалыптасқан. Ол керемет екен. Тыңдап отырып әріптесіміз Қайрылмаңыз, бізде уақыт саны шектеулі емес. Сізге бір сұрақ қойып өтсем, жаңа керемет екен деп айтып қалдыңыз. Кеше мен бүгінгі әскер деген мен сұрақ бар еді. Қандай өзгерістер? Өздеріңіз қалайсыздар? Мысалы, сіздер кешегі әскерді көрдіңіздер, кеңес үкіметінің әскерін көрдіңіздер, жат елді қаруластыңыздар. Бұрынғы жаңа қазіргі әскерлердің аға өкілдерісіздер, қазіргі әскерге не жетіспейді, қазір немесе нені өзгертуі тиіс деп ойлайсыздар? Жеке пікірлеріңіз болады ғой, ай осы кезінде болып еді, осы нәрсе қазіргі әскерге керек сияқты деген. Енді ол енді қазіргі анау егерде анау манаған технический или бір ана қару жарақ ондайларға кірмейміз, неге десеңіз қазір білмейміз. Қандай кезде мысалға біздің кезімізде автомат калашников болды, иә. Қазір не бар екенін оны білмейміз ғой. Біз неге десеңіз енді одан баяғыдан кеттік дегендей әріптесіміздің, бауырымыздың айтқанына бана таңғалып отырмын мен. Енді біз үшін балабақша. Қазіргі әскер біз үшін балабақша. Ана құттықтау, анасының дауысын есту, мысалға біздерге келетін болсақ, біз 2 жыл анамыздың дауысын естіген жоқпыз. Ешбір посылка алған жоқпыз. Қазіргі атаны талап етіп тұр мысалы, біздің қарасаңыз, біздің хатымыз, біздің жазған хатымыз, олардың жазған хаты Ауғанстанға бір ай келеді. Ол еще анау Кабул деген Кабулге келеді, Кабулдан распределять етеді, ана вертолетпен алып кетеді. Ол вертолетті атып түсіріп тастайтын болса, құлайтын болса 2 ай күтесің, ондай ол тағы хаты бар. Ана кеткен хат кетті. Сонда бір ай деп алайықшы, бір айдағы жазылған хатты кешегі күні жаңалық құсап оқып отырамыз бар ғой. Біз жазған хат бір айдан кейін түседі оларға. Қараңыздар. Осының бәрін тыңдап отырып, енді салыстыра беріңіздер. Біздің кезіміз қандай болды? Бұлардың кезі қандай, қазіргі жастардың кезі? Ал енді әкемізге қарасақ, әкеміз біздің Тихий океанский флотта, Марфлотта служыш депті, 6 жыл матрос болды.
Қараңыз, 6 жыл матрос болып служить етті. Содан кейін сосын барып морфлотты 3 жыл қылыпты. Жаяу әскерлерді бана 2 жыл қойды, көрдіңіздер ме? Ал енді 6 жылдың ішінде олар да бірде бір хат жазған жоқ қой. Соғыстан кейінгі мезгілдер. Қараңыздаршы. То есть, яғни олардың үлкендердің кезі бізге шейін, әкелеріміздің кезі бізге қарағанда олар айтуы мүмкін, бағана балабақша ғой деп бар ғой. Сондықтан қазір мына бауырымды естіп отырмын, анау анаумен хабарласады, мынаумен хабарласады, міндетті түрде бір аптада бір рет анасымен сөйлеседі. Бағана 2-3 күнге мерекелерде үйіне келіп, бағанағы мамасының пирожки, тағы бір манты бірдеңелерін жеп кетеді дегенде кездескенде, енді оған қарап тұрып айтуға болады, бұл бір әскер емес, балабақша деп. Мен бір осындай баға бергім келіп тұр ғой. Неге десеңіз, енді әскердің аты әскер. Әскери маман дегенде мына бағанағы айтқаным сол анау қорғаныс министрлігінің әріптестерімізбен неткеннен кейін ешбір бала бізде военный институтта оқып жатқан жоқ, әскери институтта, академияда оқып жатқан адам жоқ дегесін, осындай Сармат мектебін ашуға идея келіп бар ғой. Көрдіңіздер ме? Міне Сармат мектебін ата-аналармен кездесіп сөйлескеннің өзінде де айттық, ертең бір апталап балдарыңыз хабарласпайды. Бір аптадан кейін сабағы жақсы болса, увольнительный деген бар, келіп алып кетесіздер суббота воскресенье. Сенбі жексенбі. Егер де балаңыздың сабағы 3 болатын болса, онда ол бала жіберілмейді. Анжақта репетитор жалданып, өздері Сармат мектебінде арнайы тағы да оқытады сол сабақ 3 алып тұрған сабағын әлде де көтереді. Көрдіңіздер ма? Сол тәртіпке келісесіз ба дегенде ата-аналар келісеміз деді. Қараңыздар. Былайша айтқанда жастар қазір әскердің дәмін сезінеді дейсіз ғой. Мында мектепте бұл балдар 7-ші класстан бастап, бұлар уже әскердің не екенін сезінеді. Түсінікті, рахмет. Мықтылар қалады, мықты еместер кетіп қалады. Ой өссеңіз, кешегі әскер мен бүгінгі әскерге не қосуымыз керек, нені алуымыз керек? Әрине, жаңағы қарекең айтпақтай, бұл біздің заман мен қазіргі заманды негізін салыстыруға да келмейді. Қазір жаңағы неге интернеттің ғасыры дейді ғой. Сондықтан да менде уже мындай нәрсені көремін, осындай таңғалып тұрмын менде. Қалай бұл? Мысалға біз кезінде бір жылға алғашқы кезінде сағынып жиі жазатын едік қатты. Кейіннен екі айда бір рет жазатын, одан кейін кетіп баратқан кезде үш айдай жазбай ақыры үйге барамын ғой деп, сондай не кері байланыс сондай болған. Енді қазіргі біздің қорғаныс саласында мен істегеннен кейін білемін, бұл нағыз әлі біздің өзіміздің қарулы күштеріміз сақадай сай деп мен айта аламын. Неге десеңіз, ол оны бұндай қарулы күштерді құру үшін өзінің тактикасы, стратегиясы бар, ол көп құжаттарды дайындалған, ол бәрі құпия құжаттар, оның бәрін мен өзім көргеннен кейін қазір біздің әскеріміз сақадайса, жаңағы единственный айтатын жаңағы моральный состояниесі біздің сарбаздардың тәрбие жаңағы жағы шамалы нашарлауға, біздің қаруларымыз әлемден кем емес, орташа деңгейде жауап беретіндей жағдайда тұр. Жаңағы осы енді тәрбие ғой бізде енді. Сол тәрбие үшін осы мектепті ашып жатырмыз. Әскери тәрбие үшін. Рахмет. Нұрай мырза, бізде санаулы минуттар қалды. Жалпы ұлттық ұланға келген әскер қалай болып өсіп шығады, бір көрерменге айтып өтсеңіз. Жаңағы қашудың қажеті жоқ, шымыр болып шыға ма? Ағаларымыз айтқан сұраққа да кішкене қосымша қосып өткенге отыр. Жаңағы ағаларымыз қызмет еткен әскер, ол айырмашылығын айтқанда жер мен көктей. Жер мен көктей. Ол кезде ата-анамен хабарласу деген жаңа мәселе өте сирек болған, былай не болған. Балалардың ата-анамен хабарласуы ол міндет болып бекітілуі, ата-ананың да сұранысы болғандықтан сіздерге енгізіліп жатыр деп ойлаймыз. Бізге берілген уақыт шектеулі. Ағаларымызға және әскери Ноғай мырза, сізге рахмет. Әдемі кеңес беріп, ұсыныстарыңызбен бөліскендеріңізге, істеріңізге тек қана сәттілік, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Құрметті көрермен, бүгінгі болған тақырып әскери әлеуеті, эфир тізгінін ұстаған ғасыр бектілген ғасыр жасайық. Аман сау болыңыздар.